Баяндамасының тақырыбы «Искусственный источник излучения в случае аварии». Соңғы түйін жүгі ауыр демекші осы аға әпкелеріме рахмет алдында. Докторант мен алдында выступать етіп баяндамаларын оқып өткен. Қоршаған ортаның қорғау және өмір тіршілік қауіпсіздігі мамандығының магистранты Молдабергенов Мақсұт Арланұлы. Сәлеметсіздер ме, құрметті аға оқытушы профессорлар және ғылыми практика конференциясының қатысушылары. Баяндаманы бастамас бұрын баршаңызды қара шаңырақ өзіңіздің осы Қазақ ұлттық аграрлық университетіңіздің 85 жылдық мерейтойымен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Мен тақырыбым енді бақытты сиыр жайлы емес. Мен тақырыбым, бүгін баяндаман тақырыбым техногендік апат жағдайындағы радиациялық ластау көздеріне шолу. Бүгінгі қарастырылатын сұрақтар радиацияның адам өміріне қауіпсіздігі, радиоактивті ластау көздері, радиациялық мониторинг және де қорытындылай келе осы баяндамамды аяқтаймын. Қысқаша анықтама ретінде радиация қоршаған ортаның адам өміріне теріс әсер ететін факторлардың бірі екендігі баршамызға аян. Ол адамның клеткалары мен органдарының түрлі функцияларына зиянды әсер етеді. Соңғы 10 жыл ішінде радиациялық сәулеленудің табиғи фоны көтерілді. Бұл кейбір елдерде ядролық қарулардың өндірілуіне, ядролық энергетиканың пайдалануға, уран өндіру көбейтуіне, радиация қалдықтарының дұрыс сақталмауына байланысты болып отыр. Осыған байланысты барлық тіршілік иелеріне, оның атап айтсақ өсімдіктерге, жануарларға және адамдарға нақты қауіп төніп тұр. Адамдардың радиациямен зақымдануын екіге бөліп қарастыруға болады. Біріншісі өткіш радиация, екіншісі радиоактивті ластану. Келесі слайдта адамдардың сәуле алуының дәрежесін төртке бөліп қарастырдым. Яғни сәуле алу дозасы жоғарылаған сайын адам өміріне үлкен қауіп төнеді. Келесі кестеде сәуле алуының радиациялық әсерлерін Ваня Слешлайд. Атап айтсам, қауіпті сәуле ауруы, созылмалы сәуле ауруы, өмір сүруінің қысқаруы, лейкоз, яғни қан түзуші жасушалардың қатерлі өзгерулері, және генетикалық жағынан доминанттық және рецессивтік гендік мутациялары байқалуы мүмкін. Сонымен қоршаған ортаны радиоактивті ластау көздерін негізгі екіге бөліп қарастыруға болады. Біріншісі табиғи. Яғни ғарыштық күн сәулесі, жер қойнауындағы пайдалы қазбалар, радон көздері. Екіншісі жасанды, яғни антропогендік. Жеке-жеке тоқтала кетсем, ғарыштық сәулелену галактикалық және галактикааралық және күннен болатын сәулелену деп бөлінеді. Сәулелену жоғары қарқындылығы 20-25 км биіктікте байқалады. Биіктік азайған сайын оның да қарқындылығы төмендейді. Келесі кестеде биіктікке байланысты ғарыштық сәулеленудің сіңірілген және эквивалентті дозаларының қуаты көрсетілген. Келесі слайд. Келесі слайд. Эквивалентті дозаларының қуаты көрсетілген. Ал келесі слайдта жасанды, яғни техногендік радиоактивті көздерін жазып кеттім. Следующий слайд. Біріншісі осы сынақ полигондары, өнеркәсіптік атом реакторлары, радиоизотопты өнімдер, уран өндіру және урандық емес өндіруші салалар техногендік, яғни жасанды радиоактивті көздер болып табылады. Менің осы магистрант ретінде ұсынысым радиациядан қорғаудың төрт тәсілін ұсындым. Яғни біріншісі мөлшер арқылы, екінші уақыт арқылы, үшінші қашықтық арқылы, төртінші экрандау мен сіңіру арқылы. Мөлшер арқылы қорғау сәулелену көздерінің қуатын минималды шамаларға дейін төмендету жүргізіледі. Уақыт арқылы қорғау тәсілі кезінде сәулелену көздерімен жұмыс істеу уақытын қысқарту немесе радиоактивті ластанған жерде нысандарда болу уақытын шектеу орындалады.
қашықтық арқылы қорғау сәулелену көздерден жұмысты атқарушыларға дейінгі қашықтықты ұлғайту немесе радиация деңгейін жоғары жерден адамдарды көшіру негізінде атқарылады. Ал экрандау мен сіңіру арқылы қорғау тәсілі сәулелену көздерін иондаушы сәуленуді сіңіргіш материалмен экрандайды. Радиациялық мониторинг жүргізілді осы зерттеу барысында. Зерттеу республика аумағының ауа бассейнінің радиоактивті деңгейі Қазгидромет республикалық мемлекеттік кәсіпорынның метеорологиялық станцияларында радиациялық мониторинг жүргізу арқылы анықталды. Жалпы радиациялық мониторингтің негізгі мақсаты ол республика аумағындағы радиациялық ахуал туралы ақпарат алу болып табылады. Келесі нәтижелерге мән берсек, Қазақстан Республикасының радиациялық гамма аясының 2012 жылы 12 ай бойынша орташа мәні 0,3 нәтижесі алынды. Ал 2013 жылдың 3 айындағы Алматы қаласындағы радиациялық гамма аяның орташа көрсеткіші өздеріңіз көріп отырғандай қаңтар айы мен ақпан наурыз айларында зерттеу жүргізілді. Яғни уақыт өте келе зерттеулер нәтижесі орташа мәннен радиациялық сөйлену күннен күнге өсіп келе жатқаны айқын көрініп тұр. Жалпы радиациялық қауіпсіздік тұрғысында Қазақстандағы экологиялық қауіпсіздікке елеулі нақтылы қатер төндіретін радиоактивті ластану көздері мынадай екені анықталды. Біріншісі ол радиоактивті көздер, яғни ғарыштық сәуле, ғарыштық күн сәулесі, жер қойнауындағы пайдалы қазбалар, уран өндіруші және өңдеуші кәсіпорындар, урандық емес өңдеуші кәсіпорындар, жұмыс істемей тұрған уран өндіруші және уран өңдеуші кәсіпорындардың қалдықтары. Жалпы тағы ұсыныс жасай келе осы Қазақстан Республикасында 14 облысында 78 метеорологиялық станция зерттеулер жүргізіледі. Осы радиациялық техногендік апат болған аумақтарда радиациялық сәулені төмендету үшін осы заманауи қондырғыларды мен қамтамасыз етіп қаржыландыру керек деп ұсынамын. Назар қойып тыңдағандарыңызға үлкен рахмет.